Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін бала кездегі мультиктердің ішінен кесіліп алынған қорқынышты эпизодтарды талқылаймыз. Өткен видеоларда лайк саны жаман емес болды. Осында да жаман емес лайк саны болса, келесінде қорқынышты мультиктерді талқылаймыз. Ал Пиноккио деген мультиктен бастайық. Мультик ағаштан жасалған бала жайлы айтады. Ол бала өтірік айтқан сайын оның мұрны ұзын болып кететін. Алғашқыда оның мұрны емес, жарайды, жай қалжың. Негізі жойылған сцена ағаш балаға қатысы жоқ. Ол Джапетто деген Пиноккионы жасаған шебер жайлы. Джапетто Пиноккионы іздеуге шыққанда, оны кит жұтып асқазанында ұзақ уақыт қалады. Біраз уақыт кит жұтқан балықтармен қоректеніп жүреді. Сөйтіп бір күні балық таусылады. Я не думал, что закончу вот так, Фигаро. Олай ұзаққа бармайтынын түсінеді. Бір кезде ұйықтап жатқан киттің қарны ашады. Көбісіне осы кез таныс шығар. Кит ұйқысынан бірнеше килограмм балық жұтады. Шал мен мысық қуанып, жақсы болып кетеді деп ойлайды. Ал алғашқы материалда ондай болған жоқ. Автор шалдың қалай иесінен адасып жатқанын көрсеткісі келген. Шал өзінің алтын балығын да жеп қоятын. Жынды шал және мысығы салынған материалдар шынымен де қорқынышты болатын. Сол себепті осы жерін мультиктен жою керек болды. Ал ойлап қараса, бұл расизм ғой. Неге алтын балықты жемей, сұр балықты жеуге болады? Или бұл қалай сонда? Негізі Пиноккио басында ақ балаларға арналған дегеннен алыс болатын. Оған қатысты қорқынышты нәрселер аз емес. Мультик қысқа және финалы қорқынышты болу керек еді. Автор Карло Колони балаларды онша ұнатпайтын адам еді. Сол үшін ағаш баланы ең жағымсыз қылықтармен толықтырып жазады. Тіл алмаушылық және өтірікші. Ал ертегінің соңында вообще балаға арқан кигізіп ағашқа іліп тастады. Бірақ ата-аналардың бұндайға шағымдары көп болғандықтан ертегіні өзгерту керек болды. Ол кішкене ұзақтау және финалы жақсы болды. Артынша Колони осы кейіпкерді жек көріп кетті. Өйткені оны бала жазушысы деп танитын. Негізінде басқа ертегілері үлкендерге арналған еді. Міне, бұлай Пиноккионы басында көрсетейін деген. Йо-майо, не мынау? Шегірткені басында өлтіріп тастау керек болған. Ал есекке айналып кеткен бала әлі есімде. Ары қарай Тачки мультигіндегі жойылған сцена. Неге осы сценаны жойғандары түсініксіз. Диснейде бұдан да қорқынышты сценалар бар ғой. Бұл эпизодта Маккуин шөл далада адасып қалады. Кездейсоқ ол машиналар жерленген жерге келеді. Машиналар бұл жерде адам секілді ғой. Демек, адамдар жерленген жерге тап болады. Но, кішкентай баланың фантазиясы база жоқ болу керек шығар. Алайда бұл сцена мағынасыз болғандықтан оны жойып тастау да ештеңе өзгертпейді. Питер Пеннің оригинал қойылымында Венди деген қыз бой жетуді қаламады. Кішкентай болып қалғысы келген. И Питер Пен оның бөлмесіне кіріп, Нитландия деген ғажап әлемге шақырады. Ол жақта олар мәңгі кішкентай болып қалатын еді. Тура осындай нәрсе мультикте де болып жатты. Алайда Дисней бұл оқиғаны кішкене өзгерткілері келген. Ол альтернативный оқиғада Питер Пен балаларды күштеп алып кететін. Пышақты шығарып, кішкентай Дин феясын шақырып, балаларды ұрлайды. Олар үйге кіріп, ұйықтап жатқан қызға «Не деген керемет» деп сыбырлайды. Дин балаларға бір нәрсе шашады, содан кейін балалар бой ұсынғыш болып кетеді. Сөйтіп оларды Нитландияға алып кетеді. Міне қорқынышты десе болады. Осындай сценадан әрине бас тартты. Маған бір нәрсе қызық болып тұр. Осындай идея адамдарға қалай келеді? Міне мысалы Лило и Стич осы эпизодты жасағанда авторлар не шеккені қызық. Бұл жерде Лило жағажайдан балық тауып алады и оны Стичке көрсетеді. Стич оның қолынан қағып жібергенде балық жерге түсіп, оны құстар жыртып тастайды. Лило әрине балықты құтқарайын деді, бірақ құстар оны да шұқи бастады. Ең қорқыныштысы Стич оған күліп қарап тұрады. Сөйтіп Лило балықты жерлеп Стичке келеді. Ал ол жылап тұрады. Оның мағынасын ешкім білмейді, бірақ Стич кішкентай маньяк екенін түсіндік. Мен білмеймін.
Дисней кейіпкерлері ата-анасынан жиі айырылатындарын білесіздер. Осы сөздермен Тарзан мультигін көрейік. Африка жағалауында кеме суға батады. Ол жерде жас отбасы аман қалады, кішкентай баласымен. Олар кеме қалдықтарынан үйшік жасайды да аралда қалады. Сол кезде леопардтың қолынан кішкентай горилла баласы қаза табады. Кішкентайынан айырылған горилла Кала нәрестенің дауысын естиді. Сөйтіп әлгі үйшікке келеді. Екі адам денесін көріп, ол жаңағы кішкентай баланың ата-анасы. Баланы әлгі леопардтан құтқарады. Содан кейін Кала нәрестенің анасы болады. Негізі леопардтың адамдарды өлтіргені басқаша болатын. Алайда бұл эпизод мультиктің соңындағы жаман кейіпкердің асылып қалғанынан жақсы. Ақыры Бэмби мультигі. Ол да ерте жетім қалады. Анасының өлімін бізге көрсетпесе де, бұл жерін көбісі есте сақтап қалды. Не оглядывайся! Беги! Малыш! Успели? Успели, мама? Мама? Естеріңізде болса, бізге аңшының түрін де, сипатын да көрсетпейді. Бірақ көрсеткілері келген. Басында Бэмби анасының денесін ғана емес, жанып кеткен аңшының денесін де тауып алатын еді. Бірақ Дисней бастықтары адам мәйітін көрсетуге рұқсат берген жоқ. Сол үшін оны өзгертуге тура келді. Осымен бітті достар. Арнаға тіркеліп комментарий қалдырыңыздар. Қазақша YouTube дамысын.